Армысыздар, Ақтөбе арнасында апта тынысы. Тізгінде мен Нұрболат Қуантайұлы бұл аптаның басты оқиғаларын назарларыңызға ұсынбақпын. Өңірге премьер-министр, республикалық штабтың басшысы Олжас Бектенов келді. Бірқатар су қоймаларын аралап, тасқыннан зардап шеккен үйлерге барды. Үйіңізге су кірсе, комиссия тіркеп алады. Бұл құжатпен бір жылғы төлем алуға болады. Төтенше жағдай кезінде құтқарушылар мен полиция қызметкерлері, әскерилер мен ақ халаттылардың жүгі артты. Бүгінгінің батырлары кімдер? Жұмада өңірге премьер-министр су тасқынына қарсы іс-шараларды үйлестіру және су тасқыны зардаптарын жою жөніндегі республикалық штабтың басшысы Олжас Бектенов келді. Бірқатар су қоймаларын тікұшақпен аралап, су тасқынынан зардап шеккен үйлерге барды. Сондай-ақ ахуалдық орталықтың жұмысымен танысып, республикалық штабтың отырысын өткізді. Алдымен Олжас Бектенов өңірдегі ахуалды әуеден барлады. Қауіп әлі сейілмеген. Өзендердің көпшілігі тасуға шақ тұр. Ағын су арнасынан асса тағы 6 ауыл су астында қалуы мүмкін. Сондықтан премьер-министр штаб отырысын өткізіп, барлық шаруаны ширатуды тапсырды. Ең әуелі судың бетін қайтарып, қалпына келтіру жұмыстарына дереу кірісуіміз керек деді ол. Мемлекет басшысы тиісті тапсырмалар берді. Су басқан үйлердің барлығы қалпына келтіріледі. Құжаттары болсын, болмасын оған қарамаймыз. Ешкім баспанасыз далада қалмайды. Тұрғындар үйлеріне тезірек оралу керек, шығындарды бағалау жұмыстарын кешіктірмей, қазірден бастау қажет. Апаттан абдырап қалған азаматтарға қаржылық жеңілдіктер де жасалатын болды. Банктер мен микроқаржы ұйымдары халықтың несиелерін 3 айға шегереді. Осы уақыт аралығында өсімпұл да айыппұл да жүрмейді. Банктерге барудың да қажеті болмайды. Бәрі автоматтандырылған. Тек зардап шегушілердің тізімін жергілікті әкімдік беруі тиіс. Кәсіпкерлерге де арнайы жеңілдіктер қарастырып отырмыз. Олжас Бектенов су басқан елді мекендерді жаяу да аралап, үйлердің жай күйін көрді. Тұрғындардың баспаналарын қалпына келтіру және басқа да қосымша қолдау шараларын көрсетуге қатысты сұрақтарына жауап берді. Мен арнайы келіп отырмын ғой. Президенттің тапсырмасы бар, қаражат бар. Мына бюджетте де, бюджеттен тыс та көздері бар. Сондықтан уайымдамаңыздар, бәрін қалпына келтіреміз. Комиссия құрылып, бәрін есептейміз. Мұндай апатты алғаш көрген ақтөбеліктер дереу көмекке келген мемлекеттік мекемелерге алғысын айтты. Бұрын соңды бұндай су тасқыны болған жоқ. Осы биыл осындай көріп тұрғанымыз. Осы жерде 20 жылдан асып тұрып тұрмыз ғой, бұндай болған жоқ бұны. Судың деңгейі осы жыл көп болды. Су қатты келді, қатты. Құтқарушыларға көп-көп рахмет айтамыз. МЧС-ке көп-көп рахмет, бізді деген дереу осы мектепке орналастырып, бізге көмек бергеніне. Бір апта бойы барлық жағдайымызды жасап, оқу процесін бұзбай балдарымызды оқытып жатыр. Өңірде шығынды өтеу комиссиясы да жұмыс істейді. 3 күн ішінде комиссияға материалдық шығындарын өтеу туралы 1600-ден астам өтініш түскен. Сапар қорытындысы бойынша Олжас Бектенов су тасқыны салдары жойылғаннан кейін өңірдегі барлық гидротехникалық құрылыстарды толық тексеруді тапсырды. Оңғар Алпысбайұлы, Светлана Абдрахманова, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Ақтөбе облысы. Үкімет басшысы Олжас Бектенов сапары барысында бірқатар тапсырма да берді. Жергілікті әкімдік су тасқыны салдарынан жойғаннан кейін коммуналдық және жеке меншікті гидротехникалық құрылыстарға жан-жақты тексеру қажет. Ал олардың саны облыста 200-ден асады. Осы аптада өңірге жұмыс сапарымен су ресурстары және ирригация министрі келді. Нұржан Нұржігітов алдымен Ақтөбе су қоймасына барды. Төтенше жағдайды реттеу бойынша атқарылып жатқан істерді көріп, Қазгидромет болжамы бойынша алдағы күндерге нақты жоспар құрылатынын айтты. Ал қарғын судан зардап шеккен отбасыларға төтенше жағдай аясында көмек көрсету үшін аймақта су тасқыны салдарынан келтірілген залалды бағалау комиссиясы құрылды. Комиссия мүшелері бау-бақша ұжымдарын аралап, тұрғындарға түсіндірме жұмыстарын жүргізуді бастап кетті. 27 наурыздан бастап су көлемі өте көп келді. Енді айту керек, осы жерде мынау қазсушар мекеме басшылары, жергілікті атқарушы органдар, төтенше жағдай департаментінің қызметкерлерімен бірге жұмыс режимін реттеді. Соның жұмыстың арқасында мынау Елек өзені бойынша суды тастағанда көп шығындарды әкемеге сондай нәтижеге жеткізді.
бүгінгі күні әлі де көріп отырмыз. Осы 30-шы наурыздан бастап түсіп атқан судың көлемі әлі азайған жоқ. Сондықтан біз қазір мынау Қарғалы су қоймасы бар, сонымен мынау Ақтөбе су қоймасын жұмысын бірге қарап, бірге реттеуіміз керек. Қай жерде қанша суды тастайды? Себебі өзіміздің мынау өзеннің астында орналасқан елді мекендерді, үйлерді су баспау қамтамасыз етуіміз керек. Өңірде жаңа су қоймасы салынбағанына 40 жылға таяған. Су жинау орындарының ең көнесі 1967 жылы салынған Сазды шағын су қоймасы. Ал сыйымдылығы үлкен Қарғалы су қоймасы 1975 жылы. Ақтөбе су қоймасы 1988 жылы пайдалануға берілген. Аймақта бірнеше рет қайталанған төтенше жағдай жаңа қоймалардың қажеттігін көрсетті. Есть комплексный план, который мы сделали вместе с местными исполнительными органами. Жергілікті атқарушы органдармен бірге жасаған кешенді жоспарымыз бойынша Ақтөбе облысында 2030 жылға дейін 4 су қоймасын салуымыз тиіс. Өңірдегі бұл салаға жауаптылар жобалардың негіздемесін әзірледі. Жұмыс қазір жобалық сметалық құжаттарды дайындау кезеңінде. Құжаттар осы жылдың соңы не келер жылдың басына дейін дайын болып, бөлінген қаражатқа байланысты құрылысты бастауымыз керек. Көктемгі суды ауыл шаруашылығының пайдасына жаратуды да ескереміз. Апта басында облыс әкімі Асхат Шахаров Ойыл ауданындағы табиғи апат ауқымын әуеден қарап шықты. Мұнда бүгінде 318 үйді су басқан, ең көбі Қаратал, Екпетал және Ақкемір ауылдарында. Қазіргі уақытта су басқан және су басу қаупі бар 9 ауылдан 1200-ден астам тұрғын көшірілген. Оның 255-і ғана Ойылдағы спорт мектебі, аграрлық колледж және мектеп гимназияға орналасты. Қажеттінің бәрі бар, гуманитарлық көмек те дер кезінде жеткізілуде. Қазақ деген осындайда бір-бірімізге жәрдем бермесек, қай уақытта жәрдем береміз? Атамыз қазақ. Бірімен бірі сүйенісіп күн көрген ғой. Облыс әкімі Асхат Шахаров Қобда ауданына жұмыс сапары барысында да тұрғындармен кездесіп, олардың талап тілектерін тыңдады. Қобдалықтар баспана мен малдың шығыны қалай өтелетінін сұрады. Аудандық әкімдіктің дерегіне сүйенсек, бүгінде Қобда ауданында 284 үйді су басқан. Барлық зардап шеккен тұрғындарға гуманитарлық көмек ұйымдастырылып, қолдау көрсетілуде. Ауданда материалдық залалды есептеу және өтеу үшін құрылған комиссия 3 күнде 189 адамнан құжат қабылдады. Самое главное живы здоровы. Ең бастысы бас аман. Осы қиын сәтте тұрғындарды сабырлық танытуға шақырам. Президент бізге нақты тапсырмалар берді. Зардап шеккендердің бәріне де тұрғын үйді қалпына келтіру бойынша қолдау көрсетіледі. Апаттан келтірілген залал үшін өтемақы төленеді. Жағдай тұрақтанған соң бәрін қалпына келтіреміз. Жолдарды жөндеп, үйлер саламыз. Бірде бір адам көмексіз қалмайды. Табиғи апат басталғалы өңірдегі барлық күшті құрылым күшейтілген режимге көшті. Тыным жоқ, қайғайсыз да дамылсыз қызмет етуде. Төбеден шыққан тікұшақтар да тоқтаусыз. Бүгінге дейін 150 рет шыққан әуе көліктер арқылы 1000-нан астам адам эвакуацияланып, тонналаған гуманитарлық көмек жеткізілді. 1100 адамнан артық адам эвакуацияланды және 100-ден аса МЧС-тің жеке құрамы өздерінің жүгімен бірге, құрал саймандарымен бірге апатты өңірлерге жеткізілді. Және 19 тоннадан астам гуманитарлық көмек бүкіл ауыл аймақтарға жеткізілді. Табиғи апаттан ауқымды зардап шеккен әсіресе Ойыл ауданы. Көмектің басым бөлігі де осы аумаққа бағытталған. Қабырғасы қайысқан қалың жұртқа бұл жолы атыраулықтардың жылуын тиеп жолға шықтық. Бір жарым сағат дегенде тікұшақпен Ойыл ауданының орталығына да жеттік. Алғашқы күндегідей емес, қазір жағдай біраз қалыпқа түскен секілді. Дегенмен қауіпті аймақтардан көшірілген жұрттың жайын өздерінен сұрап көрдік. Біздің ауылымызға 29-шы наурыз күні сағат 12:15-те су кірді, топан су. Біздің бәріміз мектепке оқшаулады. Сол мектепте болдық ауыл адамдары. Кейбір адамдар енді малдарды, нелерді құтқарамыз деп жаңағы дамыл жасаймыз деген адамдар үлгере алмай үйдің төбесінің шүйіне шығып кетті. Қазіргі жағдай ауылдың жағдайы қиын. 98% үйдің құлады. Тіпті үйге кіріп кеткен совсем жарамсыз үйлер. Біздерге қазіргі таңда баспана керек. Біздер 30 күн осында оқшауландық. Облыстан, министрліктен адамдар келіп, вертолетпен, қайықпен көмек берді. Рахмет онысына. Бүткіл адам шығыны болған жоқ, мал шығыны бар енді. Енді бізге ең главное бізге баспана. 201 тұрғын үй ғой, сонда 6 үй қалды, қалғанының бәрі кетіп болған бұл. Бізге жаңа баспанаға жаңағы ағаш шөкіліп бере ме, жаңағы шафра келіп бере ме, енді таза қалмаймыз қанша дегенмен. Сол суды бір күнде келді ғой, бәрі кіріп көшенің бәрін алып кетті. Мектеп бәрі құлайын деп тұр, мектеп бәрі.
Үйінен жылдар бой жиған терген мүлкінен күнгөріс малынан айырылған қалың жұрттың ендігі үміті билікте. Аудан бойынша 318 үйді су басқан, әсіресе Қаратал, Екпетал, Ақкемір ауылдарының тұрғындары жапа шегіп отыр. Басым бөлігінің баспанасы жарамсыз күйге түскен, қирап қалған. Ондағы жұрт қазір аудан орталығындағы аграрлық колледж, мектеп, гимназия және спорт мектебі ғимаратында орналасқан эвакуациялық пункттерде тұрып жатыр. Қазіргі таңда мектепте 26 ер азаматымыз бар. Ал сыртта өзі мал жайларын қарап үйін реттеу үшін қалған азаматтар 76. 126 ер адам қазір сол ауылымызда қалды. Ер азаматтар, ешқандай әйел азаматтары ауылда жоқ. Барлығы бала шағамен осы орталықта жалпы тұрғындардың, ауданның тұрғындарының қасында. Шын ниетімен айтар, мына ойыл халқының тұрғындарына, еріктілерге, жастарға алғысым шексіз. Бірнеше қор, керемет жан жақтан азық-түліктермен, киім-кешекпен жағдайымызды жасап жатыр. Ендігі үміт, барлық киім-кешекте, тамақта бізде толықты, ауылда да, ауданда да. Енді халыққа материалдық көмек қажет деп ойлаймын. Қаратал ауылындағы жұрт су тасқының алғашқы күнде жалғыз әлеуметтік нысан ауылдағы мектеп ғимаратын паналаған еді. Алайда ескі білім ордасының құрылысы да тасқын судың екпініне шыдамай қабырғалары жарылып қалған болатын. Сондықтан ауылдықтар ескі мектепті жамамай, жаңа білім ұясын салып берсе деген өтініштерін білдірді. Бұл Қаратал ауылы. Аудан орталығынан 16 шақырымдай жерде орналасқан елді мекенде 200 үй бар. Үйдейміз ау қазір ол баспаналардың сау тамтығы қалмаған. Қызыл судың нөпіріне шыдамай көбінің қабырғасы құлап, іргетасы ыдыраған. Қауіпсіз елген, бірақ дегенмен қайта оралып тіршілік етуге жағдай жоқ. Кеше ғана өңір басшысының өзі келіп, ондағы көптің ахуалымен танысып кеткен болатын. Қызыл судан келген шығынды қалпына келтіреміз деп шұбатып кеткен еді. Дегенмен үйсіз қалып, үрейленіп қалған жұрт қашан орындалар екен деген үміттері бар екенін жасырмады. Облыс әкімі келіп кетті, Асқат шақырып кешегіде. Ол айтты, ол ешқандай далада қалдырмаймыз сіздерді деді. Сіздерді далада қалдырмаймыз. Үйде бәрінде береміз, тұрғызып береміз сіздерге деді. Жағдайларын жасаймыз, көмектесеміз деді. Біз халық үрейленіп қалған, не істеп қалған, әлде сенің кіремейді халық. Енді біздер өзімізше ер адамдар жаңа сеніп, жаңа айтқасын, үлкен басшылар айтқасын сеніп отырмыз ғой. Енді таңда тек мына жоғары жақтағылар мына баспанамызды тұрғызып берсе, осы біздерге ең керегі, мына кредит мәселесін шешіп берсе, екінші балаларымыздың оқитын орын несін дайындап берсе осы біздерге. Қазір мұнда материалдық залалды есептеу және өтеу бойынша комиссия жұмысын бастады. Алайда барлық зақымданған баспананың суға кеткен малдың құжаты болуы тиіс. Айта кеткен жөн, суға кеткен баспаналар мен әлеуметтік нысандардың басым бөлігі саманнан салынған. Сондықтан едәуірі қайта жөндеуге келмейді деп отыр. Негізі ғимараттар ескі клуб ауылдағы Қараталда 1963 жылғы, мектеп 1978 жылғы, осындай жағдайдағы ғимараттар. Ол тұрғындардың айтуы рас, сыртынан ол үйлердің мысалы кейбіреуі айтуы мүмкін, сыртта коробкасы тұр ғой деп, но на самом деле ол үйдің іші де құлап жатыр. Мысалы уже пештері құлап жатыр, басқа да жағдайлар құлап жатыр. Сосын енді көбісі бізде ауылдық жерлердегі саман үйлер ғой. Саман үйлер енді ол тем более көбісі бұрын совет дәуірінде салынған үйлер болғандықтан олардың фундаменттер отырды, су тигесін жерде олардың уже болашағы жоқ деген сөз. Ендігі шаруа комиссия шығын көлемін анықтаған соң жобалық сметалық құжаттама әзірлеп құрылыс жүргізуге кіріспек. Дегенмен баспана салу мәселесі бір күннің не бір айдың жұмысы емес екені айдан анық. Сондықтан эвакуациялық пункттер жұмысын жалғастыра бермек. Ал суға кеткен ауылдардың тұрғындары үшін қажет болса, уақытша ағаш үй, шатыр орнатып беру жоспарда. Тұрғындар төтенше жағдайдан зардап шеккендерге заттай көмек беруде, бірақ мұнымен шектелмей қаржылай қолдау білдіргісі келетіндер де аз емес. Сондықтан қамқор Ақтөбе 2024 қоғамдық қоры ашылды. Зардап шеккен азаматтар жергілікті акиматқа, әкімшілікке 10 күн ішінде, 30 күн ішінде осы келтірілген залалды өндіруге көмек беру жөнінде арыз беруге тиісті. Ол арыз әкімшіліктермен 10 күннің ішінде қаралады. Бәрімізге белгілі, кейбір азаматтардың тұрғын жайларының құжаттары ресімделмеген, яғни мемлекеттік органдардың тарапынан төленуге көптеген кедергілер бар. Осындай жанұяларға осы қор арқылы көмек беріледі. Су тасқыны кезінде баспанасы бүлініп зардап шеккен адамдарға бір жолғы төлем берілуде. Қала мен Әйтеке би ауданы тұрғындарына 300 мың теңге есептелген. Ал өзге төрт ауданда атап айтар болсақ, Ырғыз, Қобда, Ойыл, Мұғалжарда әр отбасына 369.200 теңге бөлінді. Айтып өтейік, қаржы тек төтенше жағдай жарияланған аудан тұрғындарына тиесілі.
Райгүлінчібай Бақчан Елгеев, Душан Жасланов, Аптатынсы. Қымбатты көрермен, хабарымыздың ортасын бұл жолы бейне қоңыраумен жалғастырамыз. Әйтеке би ауданының әкімі Дәулетияр Қанатұлымен тілдеспекпіз. Қайырлы күн, Дәулетияр Қанатұлы. Қазір аудандағы ахуал қалай болып жатыр? Қазірген сайда жалпы айтқан бойынша жалпы ахуал тұрақтыға жақсы деп айтуға болады. Қазіргі таңда негізі сауық әйте ауылды округінде су басу ауылдарда соттың беті болуымыз келгенде өзірден басында орналасқан теректер ауылда бүгін былтырғы жылы су тасқыны кезеңінде қандай жұмыстар атқарылды? Су тасқыны кезеңінде енді біріншіден су тасқыны, жалпы жоғарыда су тасқыны болдырма бойынша біраз шаралар қабылданған болатын. Енді ол жерде ең басты мына судың өзінің осы арнасы соларды ашу, максималды түрде қар шығару, резервуармен енді мына бөгеттің жолы ол жұмыстарды өтелеп жоққа шығаруға болады. Былай енді сол бөгеттің жаңағы бұзылуына әрекеттермен мақсатында өзіміз сол жерде судың тұқымын азайту бойынша бөгетте нақты шара қабылданған болатын. Соның нәтижесінде ма сол бөгеттерді ұзындығы артырады, бірақ соның уақытында ұтып адамдарды сонымен қатар мүмкін кептелістің болдырмау мақсатында және де бүкіл қауымдық су деңгейін одан да көтермеу мақсатында нақты осы мұз кептелісі болатын жерде мүмкін жабық жұмыстары жүргізген болатын. Қазіргі таңда мына әке ауылды енді қалып келіп отырмыз. Әке ауылда біз сол қосымша үлкен қауымды үстінде өтетін мүмкін болды. Сол жанды максимал түрде ашып қосымша арналған жүргізіп жатырмыз. Яғни судың тез көп көлемдеріне жеткілікті жатырмыз. Су тасқынының екінші кезеңінде қауіпті деп таңылған аймақтар бар ма? Қауіпті деп таңылған ең бірінші осы резерв ауылы. Сонда осы бірақ ол биылғы жылғы су тасқында күтпеген су келмей деген ауылдардың біразы су үшінші барды. Сондықтан енді келесі жылға осы қауіпті аймақтарды жасаған кезде ол ауылдардың саны көбейетін болады. Дәл осы екінші кезеңге дайынсыздар ма? Екінші кезеңін енді қазіргі таңда жаңа атап өткендей негізгі әйке ауылды ойында ол жерде енді қолдан келетін шаралардың бәрін қабылдап отырмыз. Орал мен ресейден үлкен су келіп қалды. Енді су келіп қалатын болса үлкен көлемде ол жерде ең басты әрине Дәулетияр Қанатұлы, әрине бізге берілген уақыт аяқталды. Ендеше жұмыстарыңызға сәттілік тілейміз. Сұхбат үшін көп көп алғысымызды білдіреміз.
Қымбатты көрермен, әрі қарай хабарымызды жалғастырамыз, арнамыздан алыстамаңыздар. Әр заманның өз батыры, әр мамандықтың шын шебері бар. Бұл жолы да су кешіп, елге көмектескен, жұмысын адал атқарған ел көзіне түсті. Қазір әлеуметтік желіні аша қалсақ, ондап тіпті жүздеп санауға болады. Бұл жанашырлықтың, адалдықтың, адамдықтың үлгісі. Біз осы сәтте бір-бірімізге демеу болып, ал құтқарушы, полиция мен медицина қызметкерлері, әскерилер тапсырманы орындады. Бұйрыққа бағынып, адамдарды аман алып қалды. Ойылдағы жұртты әуеде қалықтап тұрып құтқарғандар су тасқыны кезінде адамдарды арқасына мінгізіп, ит мысықты құшағына сыйғызып жан кешкен полицейлер, су кеше жүріп ел жанынан табылған медицина қызметкерлері. Міне біздің жанымызда осы адамдар жүрі. Олар құтқарды, жан жылуын берді. Әріптесім тасқын кезінде көзге түскен көптің ықыласын өзіне аударған ерекше мамандық иелері туралы айтып берсін. Арыстанғали Мұхамбет Сапа номері 2-ші мамандандырылған өрт сөндіру бөлімінде өрт сөндіруші құтқарушы қызметін атқарады. 27 жастағы азамат түрлі құтқару жұмыстарына атсалысқан. Оның арасында былтыр Қобда ауданында болған төтенше жағдай да бар. Биыл да төнген қауіптің бетін қайтаруға бар күшін салып жүр. Су басқан саяжайлардан 50-ден аса тұрғынды 30-ға жуық жануарды шығаруға жәрдемдесті. Қауіп күшейген сәтте саяжайдан арқалап алып шыққан адамы да аз емес. Сын сағатта міндетті абыроймен атқару үшін үздіксіз жаттығу дайындық жұмыстары жүргізіледі. Күнделікті жаттығу болады. Сабақ өткіземіз, нормативтер болып тұрады. Сабақтар болып тұрады, тәжірибе алмасып тұрамыз былай. Құтқару отрядтарымен бірге де сабақтар өтіледі жаздың күндері. Шақыру уақытында біздер бір минутқа жетпей бөлмеден шығып кетеміз. Төтенше жағдайда үйін тастамай, қауіпті жағдайда қалғандар да бар. Ондай жандарды қауіпсіз аймаққа көшіру үшін қызметкерлер зор төзім танытты. Төтеншеліктерге тұрғындар тарапынан да қолдау жасалды. Біраз жігіттер жүр сол жерде. Ларгус клуб, Гранта клуб, Ақтөбе балықшылар жүр. Бір қиын кез болды енді, бір аға судың бетінде жаңадай. Судың жағасында отыр екен, құтқаруға не жоқ. Сол жерде жаңадай сатын алып, ағаш сатымен сөйтіп алып шыққанымыз бар. Егер әр мезгілдің өзінің бір қиыншылықтары болып тұрады негізі. Ал Жәнібек Бекпаулиев тәжірибелі әскери ұшқыш. Әуе көлігін басқарып жүргеніне биыл 14 жылға жуықтайды. Авиация саласында меңгерген білімін тапсырма негізінде талай рет дәлелдеді. Ол бұл жолы су тасқынынан айтарлықтай жапа шеккен Ойыл ауданына көмекке барды. 29 числа 29 наурыз күні Ойыл ауданына баруға тапсырма түсті. Бірден оқиға орнына жеттік. Аудан орталығына 10 шақырым жерде орналасқан елді мекенде 2 күннен бері ас сусыз шатырда отырған 34 адамды құтқару керек болды. Ол күні жел қатты еді. Тікұшақ қонатын орын жоқ. Сондықтан әуеде тұрып құтқаруымызға тура келді. Шатырдағыларды құтқару үшін пилот тез арада шешім қабылдап, тікұшақты ауада 30 минуттай қозғалмай бір орында шебер басқарған. Бұл екінің бірінің қолынан келе бермейтін ерлік дейді әріптестері. Нәтижесінде адамдардың барлығы аман есен қауіпсіз жерге көшірілді. Ал ағашқұш Рүстем Жайлыбаев Көптоғай шаруа қожалығында қызыл судың ортасында қалған қалың жұртты эвакуациялады. Ойыл ауданында шаруашылық қожалықты адамдарды құтқару тапсырма келді. Бір сол ауданға бардық, жеті адам таптық. Бірақ электр проводтар берде болды, сол үшін вертолет қона алмады. Біз ауада тұрып, жеті адамды алып шықтық. Сол жеті адам Ойыл ауылына эвакуацияланды. Құтқару процесі бір сағат жалғасты. Тікұшақтың қонатын жер қауіпті болды, бірақ соған қарамастан біз сол адамдарды құтқарып алдық. Полицейлерде қиын шақта тынымсыз жұмыс істеді. Құтқару жұмысына қатысқан тәртіп сақшыларының бірі Нұрхат Сәлімгереев. Ол өткен аптада Қисық өзен бау-бақша ұжымының тұрғындарын қарғын судың қатерінен құтқарып қалды. Ең бірінші бізде үлкен апай болды. Ангелина деген апай Марасинкада шыға алмай жатқан. Көршісіне звондаған екен. Сол көршісі ол сияқтан біздер көріп қалып, көршім шыға алмай жатыр, Ангелина деген. Екінші участок АСХС 2 Росинка бау-бақша ұжымында деп, сол жаққа осы жерден қайықты алып, сол жаққа бардық, сол жерден алып шықтық. Росинкадан бермен қарата келемін дегенше, мына жақтың суы тағы да көтерілген. Яғни мына жерде де уже жүру мүмкіншілік болған жоқ. Бұл салада небәрі 4 жыл қызмет етсе де, аз уақыт ішінде мол тәжірибе жинаған учаскелік инспектор мен оның әріптестеріне мұндағы тұрғындар да дән риза. Тағы 5 жанда құтқарушылар келіп, учаскеге келіп, біздерді алып кетті. Соған 40-шы мектепке барып жаттық. Біздер екіміз ғой, кемпір екіміз. Алып шықты, құтқарды.
Рахмет, Алла разы болсын. Дәрігерлерде де жұмыс қызу. Облыстың жедел медициналық жәрдем қызметінде 800 маман жұмыс істейді. Солардың бірі Амандық Саматұлы. Ол су тасқынынан зардап шеккен Кірпішті ауданының халқына медициналық көмек көрсетті. Тәулік бойы көз ілмей тұрғындардың денсаулық жағдайын бақылаған. Айтуынша, үйін су басқан жандар көбіне қан қысымының көтерілуінен қиналды. Ондай сәтте алғашқы көмекпен қоса психологиялық демеу де маңызды, дейді маман. Ол жерде дәрігермен бірге қоса психологиялық психолог болу керек қой негізінде. Манағыдай науқастарға поддержка беру керек, былай айтқанда үйге кеткен сөзбен де емдеу білу керек негізінде дәрігер деген. Облыс аумағында 52 жедел жәрдем бригадасы жұмыс істейді. Оның 36-сы қалада, қалғаны аудандарда. Бір тұрғынға медициналық көмек көрсетуге 15 минут жеткілікті. Реанимобильдердің қажет құралдарымен толық қамтылуы жылдам қызмет етуге мүмкіндік берді. Оттегі үлкен баллонда, екі баллон запасында. Және де мұнда ИВЛ аппараты. Бұл енді жасанды желдету дейді, былай айтқанда. Және де мониторинг, ана іштегі науқастар жасаймыз. Бұнда қан қысымын, жүрек соғысын, сонымен қоса кислород организмінде соның барлығын қараймыз. Және де атсыз тұншыққан жағдайда әртүрлі аспирациялық құсықпен сондай жағдайларда алғаш көмек көрсетуге. Және де дефибрилляторымыз бар. Мына жүрек реанимациясы кездерінде, жүрек тоқтау кездерінде алғаш көмек көрсететін. Әсіресе Ойыл ауданында қызу жұмыс жүрді. Мұнда 5 ауыл суға кетті. Жалпы ауданда бір ғана бригада бар. Бірақ төтенше жағдайды ескеріп, еңбек демалысындағы мамандар өз еркімен жұмысқа қосылған. Осылайша олар кезекпен тұрғындардың жағдайын 24 сағат бойы қарады. Алғашқы көмек көрсетті, күн мен түні жұмыс жасады. Олар сол жерде көбінесе балдар, әйел адамдар жаңағы суық тию, жаңағы переохлаждение болып, солардың температурасы көтерілген балдар көп болды. Үлкен ересек адамдар жаңағы қан қысымы көтерілген, судорога, қалтыраулы симптомдары болып, соларға алғашқы көмек көрсетті. Міне дәл осы мамандық иелері алғысқа лайық. Өңір басшысы 30 наурызда Алматыдан Ақтөбеге көмекке келген республикалық жедел құтқару жасағына ризашылығын білдірді. Олар облыстағы өз миссиясын аяқтады. Жасақ Ойыл ауданы Қаратал ауылындағы тұрғындарды қауіпсіз жерге көшіруге атсалысқан. Олардың көмегімен 120-дан астам адам құтқарылды. Қаншама ел сіздерге сүйініп отыр, қаншама жанды аман қалдың, алып қалдыңдар. Ол енді ерлік, сіздерге тек рахметіміз зор. Қаратал ауылында 126 адам шығарылды, біздің жасақтан 126 адам шығарылды, соның 36-сы балалар болды. Оларды мектептен қайықты мотормен барып, сояқтан қайықты мотор салып, қауіпсіз аймаққа алып кеп, тікұшақтарға отырды, вертолеттарға. Қауіпсіз аймаққа, Ойылқа ауылына жеткізілді. Міне бүгінгі күннің батырлары осылар. Амангелді Атабайұлы, Нұрбол Жауынбаев, Нұрболат Қуантайұлы, Жанәділ Сағиев, апта тынысы. Апта басында дүниежүзілік аутизм мәселесі туралы ақпарат тарату күніне орай түрлі семинар, тренинг өтті. Онда аталмыш саланың жілігін шаққан кәсіби нейропсихологтар тәжірибе алмасып, балалары дауасыз дертке шалдыққан ата-аналарға қолдау көрсетіп, кеңес те берді. Жалпы соңғы уақыттары аймақтағы ерекше балалардың жағдайын қалалық мәслихат депутаттары да жиі көтеріп жүр. Нәтижесінде ахуалды мәселе күн тәртібінен түспей, айрықша қолдауға ие болды. Айталық, биыл қазынадан аутист балалардың күтіміне деп 300 миллион теңге қаражат бөлінді. Оған арнайы орталықтар бой көтеріп, қажетті техника мен керекті жабдықтар сатып алынбақ. Дегенмен бұл тұста маман тапшылығы да өзекті. Сондықтан шетелдік мамандармен тәжірибе алмасуға тура келеді. Бақшы, апта басында дәл осы мәселеге қатысты өңірге неміс ғалымы келді. Толығырақ тілші бейне материалында. Бүгінде аймақта ресми түрде аутизмге шалдыққан 342 бала бар. Ал психологиялық ауытқуы бар балалардың болжамды саны 6000-нан асқан. Сондықтан оларды медициналық қолдау, оңалту орталықтарына тегін жолдама сыйлау маңызды. Бұдан бөлек нейропсихологтар аутизмнің алғашқы белгілері байқалғанда қандай қадамға бару керек жөнінде кеңес берді. Роддомнан шыққаннан бастап баланы байқау керек, нелерді физическое развитие тексеру керек, сонды тексеру керек, ұйқыды тексеру керек. И уже если проблема болып отса, дұрыс ұйқы болмаса, дұрыс аппетит болмаса, мазандалып отса, ол кезде обязательно педиатрға бару керек. Жағдайларын көтеріп, қалмай артынан бүкіл анализдер тапсырып, обследование алып, обязательно рекомендация беретін
УЗИ головного мозга деген бар, ну, нейросонография дейді оны. Обязательно УЗИ сосудов, жаңағы мойынды, басын тексеру керек. Он уже шамалы жасы келгенде, бір жастан, 16 орталыққа бару керек, Ақтөбеде енді қамқорлық деген бар, асасын аяла деген бар, дару бар. Енді асыл мирас, ПМПК-лар бар. Семинар барысында алдағы уақытта қалада аутизмге шалдыққан балалар үшін арнайы орталықтың іске қосылатыны айтылды. Әрі онда күніне 100 баланы қабылдауға мүмкіндік тумақ. Мемлекеттік тапсырыс аясында бізде екі жоба жүзеге асырылып отыр. Оған бүгінгі таңда 25 миллион бөлініп отыр. Сонымен қатар өздеріңізге белгілі, осы облысымызда қазір бүгінгі таңда күрделі жөндеу жасалып жатыр. Аутизм орталығы іске қосылады. Оған 306 миллион облыс бюджеттен қаржы бөлінді. Ол сол екінші шаршыда іске қосылады деп отыр. Ол түске дейін 50 бала, түстен кейін 50 бала қабылдау. Сонымен қатар ерекше балаларды дамыту, оларды қоғамға бейімдеу әдісін үйретуге шетелдік ғалымдар да қолдау көрсетіп келеді. Айталық апта басында өңірге келген неміс ғалымы, мүгедектігі бар балалар және олардың ата-аналарымен, мамандармен сұхбаттасып, зерделеу жұмысын жүргізді. Әрі өз методикасын бөлісті. Орталықтағы мамандар өз ісінің кәсіби шебері. Осы апта ішінде ерекше балалардың ата-аналарымен тұрақты байланыста екенін байқадым. Бұл өте маңызды, ал балалар расымен де біртіндеп ересек өмірге бейімделіп келеді. Мен Германиядағы әріптестеріме бұл әдістерді жеткіземін. Спорт, массаж, түрлі терапияларды айтпағанда күнделікті өмірге дайындайтын түрлі әдістерімен таңғалдырды. Сондай-ақ облыста аутист балалардың күтіміне арналған түрлі жобалар бар. Соның бірін Растемка қоғамдық бірлестігі іске асырады. Жоба аясында балалар күнделікті өмірге бейімделеді, массаж алады, спортпен шұғылданады, түрлі терапиялар қабылдайды. Германиялық дәрігер әлемдік тәжірибеде қолданылатын бұл әдістер баланың дамуына ерекше әсер ететінін айтады. Аталмыш бірлестікте 8 қызметкер бар. Оның төртеуі ерекше бала тәрбиелеп отырған ата-ана. Соның бірі Сәуле Сидазимова. Ол мұнда 4 жылдан бері қызмет етеді. Баласының ерекше болуы Сәуленің дәл осы салаға келуіне себепкер болған. Бұрын менде мына ине ұстауды білмейтін еді. Инеден жалпы қорқат көп, мына оттан, газға от шай қойғанда, мысалға спичканы ұстағанда қатты қорқады. Инені ұстағанда, қайшыны ұстағанда қорқатын, қолымды кесіп аламын деп. Бірақ осында келгелі инемен тігуді, кестелеп тігуді үйренді. Балаларды жалпы әлеуметтік дағдыларға, өмір сүруге, кір жуу, тамақ істеу секілді, киім тігу, шаң сұрту, үйді тазалау секілді әлеуметтік дағдылармен қатар сурет салуды, қолдарының моторикасын дамытуға, сурет салуға, қаламды, қайшыны қалай ұстау керек, сурет бояғанда қалай бояу керек, осындай методикаларды қолданамыз. Айта кетейік, бүгінгі күні өңірде мүгедектігі бар 3400-ге жуық бала бар. Оларға түрлі бағдарламалар аясында біршама мүмкіндіктер қарастырылған. Тіпті түрлі үйірмелер мен мектептерге апарып, әкелетін таксилер де жұмыс істейді. Нұрболат Қуантайұлы, Эльмира Көшекбай, Жанаділ Сағиев, апта тынысы. Қымбатты көрермен, апта тынысының бүгінгі шығарылымы осымен тәмам. Жағымды жаңалықтармен жүздесейік. Аман болыңыздар, сау болыңыздар.